армысыздар ағайын. Ұлттық арнада айту оңай. Біз бүгін тағдыр тәлкегіне түскендер туралы айтамыз. Бүгінгі кейіпкерлеріміз бізден көмек сұрайды. Бірі ағасынан көрген қорлығын айтса, ал енді біреулері ауыл мектебіндегі адам теңгісіз жағдайға байланысты келіп отыр. Сюжет көрейік. Балауса жақында бірінші сыныпты бітірді. Ақылды, айтқанды қағып алатын алғыр бала. Өз қатарымен мектеп табалдырған алғаш аттағанда, дарынды оқушыларға арналған сыныпқа түстім деп қатты қуанған. Үлгерімі де жақсы болды. Балаусаның дарынды балаларға арналған сыныпқа барғанына ата-анасы да қатты қуанды. Сабақтар стилі көркемдік. А классымен бірдей сабақтар оқытыңдар ма сендер? Жоқ. Басқаша оқытыңдар ма? Алайда бірнеше ай өткен соң балаусаның ата-анасы қыздарының керісінше қабілеті төмен, мектеп бағдарламасын алып кете алмайтын инклюзив сыныпта оқып жүргенін біледі. Ең сорақысы, бұл сыныпқа қабылдау туралы өтінішті ата-аналар атынан басқа біреулер толтырған. Балаларының инклюзив сыныпта оқып жүргені ата-аналарды есеңгіретіп тастайды. Инклюзив деп бізге атын атап айтқан жоқ. Әр нәрсенің өзінің атымен атау керек қой. 10 баланы бөліп алып, жеке тереңдетіп оқытамыз. Сондай жеке класс ашылайын деп жатыр, соған немерелеріңізді беріңіздер деді. Бұл жаңадан шыққан программа ма деп сұрадық, енді жаңа апайлар кеп жүрді ғой. Сонымен, иә, жаңадан шыққан программа, 10 бал, 20 баланы оқытқаннан көрі, 10 баланы тереңдетіп оқытады дегеннен кейін, біз наоборот, төмендетіп емес, тереңдетіп дегеннен кейін бұл балаларға қосымша тағы да сабақтар жүріп, аналардан жоғары деңгейде жүргізеді екен деген сондай түсінікте болдық. Оңтүстік Қазақстан облысы Бәйдібек ауданы Амансай ауылындағы оқиға. Алдын ала біз мына мәселенің басын ашып алсақ дейміз. Көп жұрт сол инклюзивті сынып дегенді оны түсіне бермейді, біле бермейді. Не өзі бұл? Алмагүл Сейсенова отыр, Дүзеу педагогикасының ұлттық ғылыми практикалық орталығының маманы. Инклюзивті сынып деген не? Инклюзивті білім беру дегеніміз, білім алуда ерекше қажеттіліктері бар тұлғаларға қатысты білім беру үдерісі. Осыны қарапайым тілмен түсіндірсеңіз. Қарапайым тілмен айтатын болсақ, әр түрлі ерекшеліктер бар. Бізде жаңылыс пікір бар қазір. Инклюзивті білім беруге тек қана мүгедектігі бар. Не жастайынан әр түрлі бұзылыстарға ұшыраған тұлғаларға қатысты белгілейді. Әрине, білім беру туралы заңға сәйкес ол анықталған нәрсе. Бірақ дарынды балалардың өзі де инклюзивті білім беруге жатады. Себебі олар да өздерінің білім деңгейінің жоғарылығына қатысты ерекше қажеттіліктерге мұқтаж. Яғни инклюзивті білім беру дегеніміз жалпы білім беру парадигмасына әр түрлі қажеттіліктері бар тұлғаларды енгізу. Бізге көп адам былай түсіндіреді. Инклюзивті білім беру дегеніңіз жаңағы мүмкіндігі шектеулі, қабілеті төмен балаларды оқыту деп түсіндіріп келді. Олай емес пе? Жоқ. Жалпы заңнама құжаттарға сәйкес инклюзивті... Бұл нақты нәрсе ғой. Әрине, мен маман заңгер ретінде айтамын, инклюзивті білім беруге оралман тұлғалардың балалары да жатады. Ата-анасының әртүрлі бұзылысқа ұшыраған, мысалға психикалық науқасқа ұшыраған ата-ананың баласы болса, ол да ерекше қажеттілікке мұқтаж тұлға. Не болмаса, ата-анасы бас бостандығынан айырылып, анасы қамаудың ар жағында жүрген бала, осы біздің әлеуметімізге келгенде ол да инклюзивті талап ететін тұлға. Сондықтан бұл жерде инклюзивті білім беруге қатысты анықтама берілуі қажет. Қажет. Әрине. Сіз қай жерде, жаңа түзеу педагогикасы қай жерде ол? Бұл білім және ғылым министрлігіне қарасты мекеме. Біз тікелей біздің әртүрлі қажеттіліктері бар, мүмкіндігі шектеулі бұған дейін аталған. Қазір білім алуда қажеттілігі бар балаларды қамқорлығымызға алып отырмыз. Ол арнайы мектептер, арнайы бақшалар, психологиялық, медициналық, педагогикалық кеңестер, оңалту орталықтары тікелей біздің қарамағымыздағы мекемелер. Міне, маған түсінікті. Бірақ біздің кейіпкерлеріміз, олар айтады, инклюзивті мектеп дейтін қабілеті өте нашар балаларға арналған оқу орны екен ғой, біз оны білмедік дейді. Өздерінен шақырып сұрайықшы. Иә?
Әлия Момбек келді, Гүлсара Құлтасова келді, Бағдат Байғазы келді, жа кішкентай қыз Балаусаны да ертіп келді. Шақырайық. Төрлетіңіздер. Сәлеметсіздер. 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 Балауса, қайсын тоқырсың? Бірінші. Сабақ қалай болды? Жақсы. Бітірдің ғой бірді? Иә. Құтты болсын. Рахмет. Былай, әріптердің бәрін танисың? Иә. Санай аласың ба? Иә. Қаншаға дейін? 100-ге дейін. Санашы? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Болды, сендім. Былай, өзің оқи аласың ғой, иә? Иә. Кеш мынаны оқып берші, жақындап. Кім? Үхі. Күнәлі. Үхі. Армысыздар. Үхі. Ұлттық арнада айтуға мұңай. Ой, рахмет. Яғни, кәдімгідей оқи аласың, иә? Санай аласың. Бәрі дұрыс. Не, сіздер енді бүкіл елге қазір тулатып жүрсіздер. Неге, неге көңілдеріңіз толмайды? Бізге тереңдетіп оқытамыз деді. Иә. Yeah. 20 баланы 10-10-нан бөліп тереңдетіп оқытамыз деді. Иә. Yeah. Бізге жаңағы ПМПК мекемесінің қорытынды беретінін айтқан жоқ. Біздің атымыздан өтініш толтырған өздері. Біз білмейміз, балдарымыз жылап келді үйге, сабаққа бармаймын, бізді жынды кластың оқушылары деп мазақтайды. Деген соң мен директорге бардым. Инклюзив деген мағынасы не? Маған соны түсіндіріп беріңіздерші. Неге біздің балдарымыз жаңағы жынды кластың оқушылары деп мазақтайды екен? Неге жынды класс? Сіздер олай айтқан жоқсыздар ғой бізге. Тереңдетіп оқытамыз дедіңіздер. Дегенде ол директордың жауабы. Жаңағы баяу оқитын оқушылар, мысалға біреулер А деп жылдам айтса, біреулер А деп айтады, сондайларды деді. Сонкен мен айттым, менің қызым, ішкінге шағым айтқан жоқ едім ғой, менің қызым баяу деп, мен деңгейін білемін ғой. Сіздер мені жаңағы бөлген оқушылардың орнына беріп едіңіздер ғой, соның орнына беріп едім ғой мен. Неге жаңағы менің қызымды, менің рұқсатымсыз баяу оқиды деп, неге инклюзив менің атымнан өтініш жазасыздар? Кім жазған? Мұғалімдер, өзінің класс жетекшісі жазған, психологы жазған. Оны өздері мойындады. Біздің сыртымыздан қорытынды берілгенін де білмейміз. Осыны біліп, даудамай шыққан екен. Балаусаның сыныбында сонда 10 бала оқыған ба? Иә, 10 бала. Кімдер болған олар сонда? Жаңағы оқушылардың тізімі ма? Иә, олар кімдер сонда? Құралбек Балауса. Жоқ, олар кәдімгі бір дамуы... Бәрі кәдімгі қалыпты балдар. Ешқандай ауытқуы жоқ, тіл мүксі жоқ. Құлағы да естиді. Кәдімгі қарапайым, кәдімгі мүмкін балдар. Мүмкін аса дарынды болған соң таңдап алған шығар. Жоқ, баяу оқитын оқушылар деді. Менің қызым баяу оқымайды, неге мен беремін осы сыныпқа? Дегенімде жаңалдегі оқу ісі жөніндегі меңгеруші, сіз-ақ бере беріңізші. Мен қызыңыз одан да жақсы болып бара жатса, орнына ана класстан деді, баяу оқитын оқушыны әкеп отырғызам да сіздің қызыңызды кәдімгі жаңағы бірінші А сыныбына жіберемін деді. Сіз кім боласыз? Мен мына келінім болады, yeah. Інімнің келіншегі. Мынау маған қайта-қайта жылап келе бергеннен кейін бас аяғын барып білейін деп шыққанбыз, барып сөйлестік директорлеріне. Сөйтсек, бұл жеңіл желпі диагноз ғой әпше. Неге сонша қорқа бердіңіздер? Онда тұрған ештеңке жоқ, главный балдарыңыз дені сау, алдарыңызда жүгіріп жүр ғой деді. Сосын енді мейлі жүгірсе жүгірсін, мына диагноздерінен дені сау балаға ондай нәрсе қоюға болмайды. Жаңағы базасынан алып тастыңдар, бізде тыныш болайық, сіздер де тыныш болыңыздар деген әңгіме айттық. Сөгізде оның айтқаны былай болды. Ол базадан шығара алмаймыз біздер. Біз бір жылдық жаңағы немене дейді? Келісім. Келісім шартқа қол қойып сөйтіп отырамыз ондайға. Деп сөйтті. Сосын біз енді уақыт беріңіздер, шығарамыз деді. Содан жарайды деп енді ағайындар ғой бәрі. Біреуінікі қайнағасы, біреуінікі інісі, сондайлар ғой. Жарайды енді деп уақыт бердік. Ата-аналар шулап кетті, оған көнбеді, болмады.
Сосын осындай жағдайға келуге мәжбүр болдық енді. Бір 10 шақты атана келеміз деп еді ғой енді. 10 шақты атана келеміз деп мына біз жолға шығып атқанда да мына шықтық келе жатырмыз дегенде білмеймін үркітті ма, қорқытты ма, бәрі жолдан қайтты. Қайтты. Қайтты, біз келдік. Бағдат, сіз кім боласыз? Мен Несіпбек Есімхан деген баланың нағашысы боламын. Ол кісі апкемен келе алмады, сондықтан орнына мен келіп отырмын. Бірақ бұл жағдайдан түгел хабардармын. Ал не білесіз, не хабарыңыз бар? Негізі хабар болғанда бұл ата-аналардың ешқайсына айтпаған, класты оларға айтқан мұғалімдерінен бөлеміз деген. Яғни ата-аналарының ешбір рұқсатынсыз 10 балаға, 10 баланы инклюзивті сыныпқа ауыстырған. Қабылдаған. Инклюзив атауын да білмейміз. Бірақ оны ата-аналарға жаңағыдай тереңдетіп оқытамыз деп түсіндірген. Тереңдетіп оқытамыз деп түсіндірген. Я бұл тереңдетіп оқ. Инклюзив деп кейін атап жүргенін кейін естідік. Инклюзив бірінші әй сыныбы деп атап жүрген. Қазір алып тастады ма? Бала толымсыздығына байланысты жабылды деп бізге хат келеді. Ол бала толымсыздығына байланысты дейді да. Бала екі баланы дайындық сыныбынан алып инклюзивті сыныпқа қосқан. Әлі қалам ұстамаған баланы дайындық сынып, оқушы жетпей жатқаннан кейін он оқушы болу керек қой. Сол инклюзивті сынып әлі бар ма? Ол жабылды ғой енді. Біз даудамай шығарғаннан кейін ол класстықтан жаңағы бір сыныпқа қайтадан ауыстырдық. Қазір бірге оқытылып жатыр. Қазір жабылды инклюзивті. Енді не іздеп келіп отырсыздар? Базадан алып тастасын, біз сенбей жатырмыз, бізге қағаз бермей жатыр. Мына базадан шықты, балдарын кәдімгі неде жоқ деген қағаз керек болып тұр ғой бізге. Қағаз керек болып тұр ма? Қағаз да керек. Ішінде тіркеуде тұрмайды. Бұлар тіркеуге алды деп кім айтты? Өздері айтты ғой, директордың өздері айтты ғой. Жаңағы бізде андай. Жақсы, тағы бір екі ата-ана өздері келе алмады, олардың да айтқан пікірлеріне құлақ түрейік. Осы сен шық дегенде ешкім шықпай қойды да. Содан кейін мен отырып, жаңа өзіміздің офшендегі завучымыз айтты, Гүлвира айналайын сенің түсінігің бар ғой, сен шыға салшы деді. Менің ойымда ішер жоқ. Енді бастығым айтып тұрған деген мен шыға салдым. Мен соң кем арада Әлия деген келіншек екеуміздің балдарымызды баяу деп алған жоқ мысалға. Инклюзив сынып деген нәрсе айтылған жоқ. Бұл анықтаманың өзінде жасырын ұстаған ғой, бұлардың ешқайсысына көрсетпеген. Мектеп программасын баяу меңгереді деген. Сондай сөзбен бергенде астына облыс МПК-ның басшысы деп Шырымбекова дегенде оның қолы да жоқ, Шырымбекова деген тұр. И астында шимақталған 5-6 подпись қол тұр. Алмагүл ханым, түсінбедім, түсіндіріп беріңізші мені. Жалпы қазіргі таңда Қазақстан инклюзивті білім беруге қатысты біраз енді шындығына келгенде іргелі зерттеулер жүргізіп біздің арнайы білім беру саласы көптеген мемлекеттік бағдарламаға шаралар енгізіліп жатыр. Соның ішінде жергілікті жерде әрине инклюзивті білім беруді дамытуға қатысты мемлекеттік бағдарлама бар, ол бір жергілікті жаңағы даму бағдарламалар бар. Соған сәйкес менің пайымдауымша инклюзивті сынып мүмкін осы Байдыбек ауданында ашылған шығар. Бағдарламаға сәйкес. Иә, оған жататын бала іріктеле алмады ма? Басқа да жағдай болды ма? Деген менде бір күдік бар. Ал енді жергілікті жерде білім басқармасы ма, не бөлімінің мамандары тарапынан түсініктеме жұмысы жүргізілмеген шығар деп ойлаймын. Себебі жаңағы ата-аналардың сөзінен байқағаным, оқу жылының барысында ғана инклюзивті білім беруге енгенін бұл кісілер хабардар болып отыр. Онымен қоса бір үлкен заң бұзушылық болып отыр, себебі ата-ана не баланың заңды өкілі жаңағы қамқоршысы бола ма, сол тұлға нақты мәліметтерді бірінші күннен бастап біліп отыруы қажет. Біліп отыру заңнамаға сәйкес. Яғни мектеп басшылығы тарапынан әрине осындай әрекет жасалды. Не болмаса сіздердің балаларыңыз осындай шешім бойынша ПМПК тарапынан берілген тізімге сәйкес инклюзивті білім беруге енгізілді деген қорытынды бойынша сіздер жұмыс жасау керек едіңіздер. Сол қорытынды бірінші күннен бастап қолдарыңызда болуы қажет еді. Берген жоқ па ондайды? Біз қорытынды бергенін білмейміз. Біз жаңағы инклюзив деп инклюзивтің мағынасын түсіндіріп беріңіз деп психологына бардық. Сол кезде сендер
оны түсінбейсіңдер деді. Мынаны қараңыздаршы, енді сіздер баланың дәптерінің сыртында бәленбай орта мектеп. Жоқ, жоқ, ондай жазылмаған ғой. Ештеңе жазылмаған ба? Ештеңе жазылмаған. Кәдімгідей дәптер, сабақ кітаптары бар. Сонымен барады, келеді, бірақ пәндері кем. Жаратылды. Бірақ жаңағы үлгерімі азайып кетті, төмендеп кетті. Негізі шын мәнінде осы жерде Алмагүл ханым дұрыс айтып отыр. Мектеп басшылығы сіздердің мұндай қадамға бармастан бұрын сіздердің келісімдеріңізді алу керек еді. Иә, заңгердің бір сұрайтыны бар ау деймін. Мен толық бұл адамдарды қолдаймын, айтып келіп мына шағымданып отқан себеп мысалға, мына 1989 жылы Біріккен Ұлттар Ұйымының конвенциясы бар. Балалар туралы шығарған. Ол Қазақстан 1994 жылы ратификациялады ол заңды. Ол заңда нақты айтылған инклюзивті орта мектептерде дайындау дегеніміз қабілеттері шектеулі инвалид балалар. Мына сау балалардың қасында олар өздерінің құқықтары шектелмесін деп берілген ұғымы. Мысалға біздің Қазақстандағы балалар туралы заң 2002 жылы шыққан, одан кейін білім туралы заңда инклюзивті дайындалу деген, мен сіздерге айтайын, мысалға мына балалар туралы заңда шыққан 15-ші баптың 2-ші тармағында айтылған инклюзивті дайындалатын балаларға мектептен 2 есе қаржы бөлінеді. Инклюзивті дайындайтын балаларға мектепке бөлінеді екесе. Мектепке себебі ол жерде балалар дефектілері бар балаларды тәрбиелеу үшін психолог керек, педагог керек, арнайы дефектолог керек. Соларға мысалы бір ғана мұғалім болса, ол бірнеше маман болу керек. Сондықтан олардың да айлығы жоғары болу керек. Міне бұл неге солай ма? Жаңа заңда 15-ші баптың 2-ші тармағында жазылып көрсетіліп тұр. Сондықтан мен бұл кісілердің айтып отқан инклюзивті деп айтқанда, мысалға Бәйдібек ауылы Шымкентте ол жылы жауап қоя салған да шығар мүмкін. Енді ол құқық қорғау органдарының өздерінің тексеруіне байланысты қалай әрі қарай дамитын. Біздің журналистеріміз осы мектепке де барып сұраған, енді мәселенің мән-жайын сол жерде ақ шеше салайық, үлкен студияға шығармай ақ қояйық деп сюжетке көңіл бөлейікші. Рұқсатыңыз Қазақстан Республикасының бақыт туралы заңында жазылған. Кез келген мемлекеттік мекемеден журналистің ақпарат алуға құқы бар. 20-ші жылы. Ертең келесіздер басшылар. Жоқ, ертең келуге біздің уақытымыз жоқ. Жоқ, ертең келуге уақытымыз жоқ. Не болды, любой мектепке кіруге құқылары бар ма? Ол мемлекет. Мен айтам, бүгін басшылардың конкурс болып жатыр бізде. Сол конкурсқа кеткен басшылар. Именно басшылар жоғын біліп тұрып деп айтсаң, басы жоқ деп жерде еш жерде болмайды. Соны біліп басшылар. Біз ортасында әлде келесіздер. Мәселенің анық қанығын білу үшін біздің түсірілім тобымыз оңтүстік Қазақстан облысы Бәйдібек ауданы Амансай ауылындағы Домалақ ана мектебіне барды. Алайда басшылық тарапынан ешкімді таба алмадық. Есесіне қабілеті төмен деген балалардың сабағына қатыстық. Олардың білімге деген ынтасы мен оқу үлгерімін көрдік. Арқан тартыру, бәйге, асыр ату. Ата-аналардың айғайынан кейін инклюзив сыныбы жабылады. Екі топқа бөлінген балалар бір сыныпқа біріктіріледі. Мектеп директоры мен оқу ісінің меңгерушісі, мектеп психологы, сынып жетекшісі өз еркімен жұмыстан кетеді. Алайда ата-аналар мұнымен ештеңе шешілмейді деп отыр. Мұғалім бола ма, директор бола ма, кім болса ол болсын ма, мен шаруам жоқ ода. Менің қызым басын тазалап алуым керек. Ол бұл директор. Ол менің мақсатым осы. Кім қалай түсінсе, олай түсінсін. Бұл кісілердің келіп отырғаны мынау. Директор жұмысынан кетті, орынбасары кетті, психологы кетті. Сіздер оны сотқа берейін деп отырған жоқсыздар, түсін. Кім кеткен жоқ? Завуч өз орнында. Сыныпқа өзі бір класс жетекші, бір психолог дайындалған ғой. Сол класс жетекшісі мен психологы кетті. Өз еркілерімен. Директор денсаулығына байланысты кетті. Осы дау-дамай басталғаннан кейін өз еркілерімен жұмыстан шығып кетті, бірақ директор денсаулығына байланысты кетті. Біздің елімізде заңнамаға сәйкес жаңағы жергілікті қалалық не облыстық ПМПК-ның шешімімен сіз келіспейтін болсаңыз, республикалық ПМПК-ға жүгіне аласыздар. Сол кісілердің берген қорытындысына наразылық танытып, ол біздің түзеу педагогикасының ұлттық ғылыми практикалық орталығы жанында орналасқан.
Өздеріңіздің бағана хабарға дейін айтқан құжаттарыңызды тізімдеп, реттеп, шағымдарыңызды жазып жүгінсеңіздер болады. Мүмкін республикалық ПМПК-ның мамандарын сіздердің өңірлеріңізге жіберіп, жергілікті жерде балаларды тексерістен өткізіп, қорытынды жасалатын шығар деген ойда. Негізі барып шешіп тастау керек қой. Жалпы мектеп басшылары, аудандық білім бөлімінің басшылары, білім басқармасының басшылары көп жағдайда инклюзивті білім беру не екендігін түсінбейді әзірше. Соған байланысты біздің түзеу педагогикасының ұлттық ғылыми практикалық орталығының мамандары біз жер-жерге шығып түсініктеме жұмысын жүргізіп жатырмыз. Себебі олардың ең қорқатыны жаңағы жындылардың сыныбы ашылады, не болмаса класс жетекшісінің қорқатыны осы сыныпқа инклюзияға жататын бала енетін болса оқу жетістігі төмендейді. Сыныптың жағдайы нашар болады. Ертеңгі күні мен балаларымның оқу жетістіктеріне қатысты мақтаныш сезімімен ешқандай есеп бере алмаймын деген нәрсе туындайды. Көрдіңіздер ма? Ал қазіргі жағдайда Қазақстан Республикасы Біріккен Ұлттар Ұйымының мүгедектердің құқықтары туралы конвенцияны 2 жыл бұрын қабылдаған еді. 2015 жылдың ақпан айының 20-сында. Соған сәйкес бізде бөлек бап бар, 7-ші бап. Мүгедек балалар және де 24-ші бап ол білім беру. Сол құжатқа сәйкес Қазақстан Республикасы қазір енді мемлекет ретінде өзінің міндеттемелерін алды бойына. Біз инклюзияны әзірше мектеп жағдайында ғана деп түсінеміз. А жалпы инклюзивті білім беру дегеніміз ол бала дүниеге келген сәттен бастап мүгедектігі анықталған кезеңнен өмір бойы ересек өмірінде де инклюзияға енгізу, жалпы қоғамға кіріктіру. Жаңа қорқып отырған тізімде болады. Ол балалар ол тізімде жоқ шығар деп ойлаймын. Мен жаңа хабардың алдында қарап өттім. Ол аңғарым диагноз емес. Ол жағдайат анықталған. Оқу үдерісі барысында мүмкін зейіннің шоғырлануы төмен болып тұр ма? Есте сақтау қабілеті ол сұрақ белгісімен болып тұрған жағдай. Бірақ сіздерге анықтама бермеді ғой. Сіздердің қатысуларыңызбен ондай ПМПК-ның диагностикалық тексеру үдерісіне сіздер барған жоқсыздар. Солай Алма ханым, мен ойлаймын да, мына бізге мына қағазды оңай бере салды ғой. Ондай диагноз жоқ деген де, алдында жаңа инклюзив жеңіл-желпі диагноз қойдық деді. Біз білмейміз ғой ар жақта не тұрғанын. Сіздерге бір қорытынды бергім еді ғой, сол қолдарыңызда бар ма? Бар, бар. Бар. Не жазған онда? Сонда жалпы оқытуға жарамды деп тұр. Мында орысша жазылған. Мына көрің, оқыңызшы жоғары жағында. Мына жерде. Бұл жерде жазылғаны мектеп дағдылары. Ол икем, дағды, білім деген үш нәрсе бар біздің балаларға қатысты. Дағды қабылдау материалды. Мүмкін жаңа жадында сақтай алмайтын шығар. Не болмаса, көру қабілетінің төмендігіне байланысты оқи алмайтын шығар. На жалпы қағаз бетіне түскен нәрсені. Не болмаса, зейіні шоғырланбайтын шығар. Зейін дегеніміз внимание, неконцентрированное. Соған қатысты жеңіл-желпі бұл аңғарым емес, диагноз емес, состояние. Ол түзетуге жарамды нәрсе. Бұл жерге сіздерге тайға таңба басқанда ешқандай нәрсе беріп тұрған жоқ. Білім басқармасынан да сұраған едік, бір-екі ауыз сөз. Осылардың тағы да бір айтқан уәждері біздің балаларымыз учетта тұр деген. Учетта тұр деген мәселесі ол бізде білім саласында ортақ мағлұмат базасы бар. НОБД дейді. Сол жерге біз барлық мектептерді жылына бір рет енгіземіз. Енді осы жақында ақпан айында сол базаны ашылған кезде біз ол балаларды инклюзив класынан алып тастадық та жай кластарға қайтадан енгіздік. Ол туралы біз барлық ата-аналарға облыстық білім басқармасының басшысының қол қойылған ақпарат берген болатынбыз. НОБД-дан біз ол балаларды алып тастадық. Кейінде біз жаңағы врачебный комиссия бар, оған қайтадан балалардың барын өткізіп, олардың балалардың барлығы жаңағы дендері сау, яғни мүмкіндіктері шектеулі емес деген жаңағы анықтама берген болатын. Меніңше, немесе облыстық білім басқармасының бір нұсқауын жүзеге асырамыз деп аудандық білім бөлімшелері бір белсенділік танытып, оны оған ауылдық мектептің басшылығы келісіп, жүзеге асқан шара болуы әбден мүмкін. Бір ғана үлкен оқушылардың тарапынан кеткен қателік, осындай сіздердің рұқсаттарыңсыз балаларды соған қосуы.
Ең жарайды, мектеп директора денсаулына байланысты жұмыстан кеткен екен. Мектептің балалардың мұғалімі деп психолог да кеткен екен. Солай ғой, иә? Енді сіздерді мазалап тұрған сұрақ тізім. Тізімде ешбір жерде жоқ деп отыр. Жаңағы арнайы жүйке ауруларымен ауыратын балалардың тізімінде де басқа тізімде де жоқ деп отыр. Енді оған сенейік, егер де мүмкін қазір арнайы мамандар айтатын шығар, мүмкін қай жерде тағы да қарап көру керек шығып қалмасы үшін дейді. Бірақ кім кінәлі, кімді жазалау керек дегенге ата-аналардың да өзінің айтар уәжі бар екен. Тыңдайықшы. Мектеп жөнінен, районы жөнінен бұлар наказаниясын енді өзіне керекті жазаларын алып жұмыстан кетіп отыр. Ал енді медико-педагогический комиссияға іштен әрсе де болмаған. Тікелей кінәлі сол кісілер, өйткені баланы мына осындай сыныпта оқысын деп қорытынды беріп отқан сол кісілер. Но бір жылдан 10 бала оңтүстігінен атысталды деген ондай болмайды ғой. Ендігі түсінгенім, бұл кісілер мектеп директоры жазасын алды, мұғалімдер жазасын алды деп отыр. Жаңа комиссия сондай қорытынды шығарып берген. Ол не комиссия еді? Олар енді облыстық білім басқармасына қарасты. Білім басқармасы тарапынан жергілікті жерде шешілетін шығар деген ойдамыз. Оны шулатпай сол жерде шеше ала ма? Әрине. Министрлік тарапынан ол жазалау шаралары атқарылмайды министрлік тарапынан. Облыстық білім басқармасының қолындағы шаруа. Солай. Онымен қоса республикалық ПМПК бағанаға айтқан менің сіздерге кеңесім. Егер толыққанды біз жаңағы директиваны шығарып, баланың бойындағы стигма дейді ғой, жаңа сіздер қорқып отырған нәрселеріңіз сол ғой, ақыл-ой бұзылысы бар деп белгіленіп отыр деген нәрсені алып тастау үшін республикалық ПМПК арқылы біздің мекемеден шешу. Бірақ бар ғой, біз ауылға барғанда сіздерді кінәлап отыр. Сіздер кінәлі дейді. Осы республикада отырғандар сіздер кінәлі дейді. Енді нақты кім екендігін айта алмассыздар деп ойлаймын. Жалпы бұл жүйеде қателіктер болған шығар деп ойлаймын. Оны атқарып отырған әрине біздің мекемелер. Сондықтан мен біздің саладағы мамандардың қателігін жоққа шығара алмаймын. Бірақ нақты кім қандай жағдай болғандығын мен ол жерде мән жайға түсінікті жағдайда қатыспағандықтан еш нәрсені айта алмаймын. Мына енді бұл жерде шынында бар ғой, бұл жерде ақша тұр деп жаңа заңгер айтты ғой, ақша тұрған нәрседе. Сосын біздің қазақ мысалы жаңағы малым жанымның садағасы, жаным арымның садағасы деген халық. Енді соны ұмытқандықтан осы нәрсе туындап отыр. Бұл жерде ата-аналардың 100% қолдаймын. Өйткені ол жерде ақша тұрғандығы үшін оған ақша бөлінді. Жаңа артығырақ ақша бөлінеді деп жатырмыз. Ал ақша ертең күні ақшаның қайда кеткені ол тексеріледі бір күнде бір күн. Ал сол ақшаға жауап беруге тура келген кезде тағы осы балалардың проблемасы шығуы мүмкін. Қазір алай болды, былай болды деп жаңағы қазақшылықпен жауап салғанмен ертең судың да сұрауы бар дейді. Жаңа жерде жұмсалған қаражат қарастырылады. Сол кезде міне осы балаларға жұмсағанбыз, оларды бір жыл тәрбиелеп, соны бүйтіп сөйтіп деп тағы осы кісілер тұруы мүмкін. Сондықтан бұл жойылып қалмайды. Бұны алып тастау керек. Базадан алу деген 100% қосыламын. Қалай алып тастаймыз? Тізімге байланысты сіздерде қорқатын ештеңесі жоқ. Мысалға бір списокта тұрамыз дегенде, иә, баламыз мүгедек деген. Есі дұрыс емес бойынша айтатын болсам сіздерге, есі дұрыс емес деп таниды сот. Ол прокуратураның жанында, құқықтық статистика прокуратурасында оларда тізімдері болады. Есі дұрыс емес адамдардың сотпен танылған. Сондықтан сіздерде ол баламыздың жаңа психикалық, физикалық мүгедек деп танойтын ол сіздерге ешқандай қорқыныш жоқ. Қатысы жоқ. Қатысы жоқ. Яғни ондай тізім алдарынан шықпайды. Алдарынан шықпайды. Психиатр отыр, мүмкін қоса кетер. Психиатрлық есепке әкесі шешесінің рызашылығымен қойылады. Иә. О МПК-да барғанда да бірге барды ма, жоқ па? Барған жоқ, барған жоқ. Оны әкесі шешесі қалай, ол психологтар қарайды. Міне, шешесі отыр мына қыздың. Айтылғанды жоқ, басқа да ған жоқ, ешкім көрген жоқ мына қызды. Сол мынау тіркелген бе, тіркелмеген бе, ВКК-сы бар ма, жоқ па? Өздері психологтар, өздері мектептен бәрін тындырған. Оны психиатрға есепке алынбайды, өздері барып тұрып, өздері ұсыныс бермесе. Алынбайды. Яғни тізім, жаңа тізім дегеннен қорықпай ақ қойсаңыздар болады. Заңгер айтып отыр. Мына кісі осы арнайы психотерапия және наркология ғылыми практикалық орталығының кәдімгі бөлімше меңгерушісі. Бұл кісілер біледі қалай жасалатын. Яғни балаусаның, балаусанмен бірге оқитын жаңағы 10 баланың
ертең болашақта ешқандай тізімнен көрінбейді. Бір ғана мәселе осы жаңа бірінші сыныпта біраз уақыт оқыған еді деген мәселе, өзінің достары бірдеңелер айтып жүр, бірақ қорықпай-ақ қойыңыздар. Жаңа педагогикалық, медициналық консультацияның қызметкерлерінің сәрекеттерінде белгіленген бір құқық бұзушылықтар бар екені бұл жерде айқын көрініп тұр енді. Бұл сіздердің құқықтарыңыз, тиісті арыз шағым беру арқылы, немесе жоғары тұрған органға шағымдану арқылы, және жергілікті прокуратура органдарына шағымдану арқылы өз құқықтарыңызды қорғап, жаңағы олардың шығарған қорытындыларын күшін жойып, жаңа білесіздер ғой, прокуратура өз тарапынан наразылық деген акті енгізе алады. Жаңа оның бәрін құқықты қалыпқа келтіру прокуратураның құзыретінде бар. Соған орай тиісті арызбен шағымдануыңызға құқылысыздар жергілікті прокуратураларға. Баруға болады. Біздің мына келесі кейіпкерлеріміздің мәселесі шешілмей тұр. Бұл ағайынды екі адам. Тура осындай жаңағындай сараптамаға да қатысты, жүйке ауруларына осы тақырыпқа қатысты дүние. Нұрмахан қарапайым отбасында туды. Ауылдың қарадомалақ баласы еңбекпен есейді. Ес білгелі осы туған ауылынан ұзап шықпады. Әкеден қалған қара шаңырақтың түтінін түтетіп отыр. Қазір отбасылы 5 баласы бар. Ол көп балалы отбасында өскенін әркез мақтан тұтатын. Ал қазір туған бауырларымен бірге өткен тату тәтті сол күндерді сағынады. Өйткені тай құлындай тебісіп өскен туған ағасынан алыстап кеткеніне қамығады. Бір анадан, бір әкеден тараған 8 ағайын деп, балаларынан береке кетіп, бытырап кеткеніне ана жүрегі де қарсы айырылады. Енді сіз ана ретінде жүрегіңіз ауыратын шығар болған балаларыңыз. Ауырады ғой, қайтемін. Мен осындай емес едім, мен осындай болып қалдым. Араласпай қалуға келмегеніне қанша болды? Келмегеніне бір жылдан асты мені. Әкесін жылын бергенде, әкесін жылына да келген жоқ. Жаңа Нұрмахан Батыр келді, оның әпкесі Клара келді. Ортаға шақырып сұрайық. Не жағдай, Батыр? Не жағдай болғанда, мен уже 2 жыл болды, мен ағаммен соттасып жатырмын. Туған ағаң ба? Туған ағам, бір әке бір шешеден. Ара жастарың қанша? Ара жасымыз 2 жас. Мен 73 жылғымын, ол 71 жылғы. Не болды, соттасуға не себеп болды? Соттасуға не себеп болғанда, мен сыртымнан жаңа іс-әрекетке қабілетсіз деп шығарып алған. Қайдан шығарып алған? Өзі оңтүстік Қазақстан облысында. Бастан бастап айтшы, ол не үшін шығарып алды, қалай шығарып алды? Сіз бірінші сыныптың оқушысы емес қой, қалай шығарып алған? Мен негізі жаңағы 2 топтағы мүгедекпін. Неге байланысты? Общее заболевание дейді ғой. Анализ олай. Соны 2015 жылы сыртынан іс-әрекетке қабілетсіз деп шығарып алған. Ал оны менің ешқандай бауырларым білмейді. Мен даже өзім де білмеймін оны. Менің естуімше, сіз бір кездері ащы суға жақын болғансыз ба? Сондай бірдеңе болды ғой. Ондай болды. Содан басталған ба бәрі? Қалай болды сонда? 2004 жылы бірінші рет жаңағы мал сатресіне дейді ғой, мишай қалу. Содан ем қабылдадым. Одан кейін үйде агрогородта жаңа жұмыс істедім, бау-бақша жұмысын. Сол кезде ауыр жұмыс қатты әсер етті де әлсіреп қалдым. 2004 жылы осы мына Клара әпкем екеуі үйге келді. 8 наурыз күні шешем жаңа мейраммен құттықтап келген тұғын. Сөйтіп келіп, мынаның денсаулығы жоқ, бұны апарып жатқызайық больницаға деді. Содан ары бері қарадық, болмады, сөйтіп бірінші неге алып барды? Психбольницаға алып барды. Кімді? Мені. Не үшін? Осы жерде өзім емдеймін деді. Емдеймін деді? Ешқандай не қоймаймын деді. Документ, жаңа подделка документ істеп жатқызам деді. Өзім фамилиясымен жатқызбаймын деді.
Сөйтіп бірінші жылы жатып шықтым. Жүйке аурулары ауруханасына? Иә. Өзінің бір отделениесі бар, неврозный отделение дейді, кіріп шығып жүре береді. Ал қалғандарын жаңағы қамауда ұстайды. Екінші жылда жаттым. Тағы да жаттым. 2005 жылы жаттым. Ол кезде көп жатпадым, бір 10 күндей жаттым. Содан? Содан... Сол жатқандарың себеп болды? Себеп болды, иә. Себеп болды да, сыртыңнан жүйке ауруына шалдыққан деген... 2012 жылы жаттым одан кейін, оның арасында жатқан жоқпын. Иә. 2012 жылы жаттым, сол жерде жаңағы мені алдап, психбольницадан жаңағы екінші топты мүгедек деп пенсияға шығарды, зейнеткерлікке. Зейнеткерлікке шығарды? Иә. Содан? Содан 2015 жылы арада қарамышық жүгіріп өтті ма, айқай шығып шығып, содан мен сыртымнан іс-әрекетке қабілетсіз деп құжат дайындап алған. Иә. Содан? Содан бері мен айқай шу. Не мақсат сонда, не жасады, не үшін жасады? Не үшін жасағанда сол, мен жаңа бірінші некеден 5 бала шағам бар. Иә. Алланың берген 5 балам бар. Соларды өзіне опекун қалып алу. Иә. Есілдерді ақша, тек қана ақша. Жаңағы мүгедек түсінде ақшасы қайда? Оны кім алып жатыр? Оны сол алды. Сол ағам алды. Ағаң алды ма? Иә. Ол бір 37 мың ба? Сәрекетке қабілетсіз деп сол алып отырды. Мен зейнетімді алып отырды жаңағы пенсиямды. Әлі алып отыр ма, жоқ болды ма? Алып отыр. Әлі алып отыр. Жаңағы сәрекетке қабілетсіз деген осы жақында жойылды. Иә. Заңды түрде. Соға дейін алып отырды ағам. Ол маған қамқоршы емес, қорлаушы болды. Анаңыздан тағы бір ауыз сөз сұраған едік, тыңдайық. Қорқып отыратын болдық қой. Қорқып отырамыз. Қайтеміз, не істейміз. Тағы бір күнге бір нәрсе қып кете ма, біреуді жұмсап бір нәрсе қыла ма деп. Жазаланған алынанды жазасын алсын, көрмегенді көрсетіп, осыншалықты. Тобасына сиынсын. Соны қолда қоршап отырған нерде ана әкесінің інісі бар. Бір ауыз соған қой деп, әй сен елден ұят, құдайдан ұят, жұрттан ұят, сен бұның қалай. Қой деп айтуға жарамай отыр ғой. Үлкен әпкесіз ба сіз? Мен екінші әпкес болып келдім. Екінші әпкес. Не жағдай, не бауырлар тіл табысамай жүр? Енді ол ұзақ не, бәрі мен сіздерге жеткізе алмаймын. Неден басталған соның бәрі? Негізі Нұрбақаның өзінен де күнә болған секілді. Бұл батыр бір кезінде жаңағы жақсылап тұрып ішкен сияқты. Ішкенде бірінші әйелінің күнәсі деп білемін, өйткені 5 баланы туып тастап кетті, содан кейін ішті. Бұған дейін ол бұндай болған жоқтығын. 5 баланы да тастап кетті ма? Иә, 5 баланы да тастап кетті. Енді еркек күйігін қалай жазады, ішіп жазады. Енді айттық болғанда тағдырдың несі шығар. 5 баланың тағдырын ойламады бірінші әйелі. Тастап кетті, осының бәрін пайдаланып, енді балаларды бірінші олардан тартып алуға көмек берді Нұрлыбек, екіншісінде қайтадан тартып, соған әперуге көмек берді. Оның бар мақсаты Нұрмаханды недес болса іс-әрекетке қабілетсіз деп до конца психбольницаға жатқызып, 5 баланы өз шешелеріне берген сыңай танытып, одан оның асырай алмайтынын біліп отыр. Шын мәнінде біліп отыр. Асырай алмайтынын біліп, енді сен алып берген баланы қарай алмадың деген сылтауменен қайтадан тартып алып, балаларды өзіне опекун қалу. Дәл Нұрмаханның басындағы опекундықты балаларына қолдану мақсаты. Кім қарайды? Өзі барып бағай деген ма сонда 5 баланы? Бақпайды, осы жаққа жешінде баққан емес. Барлық жолдарын қарастырып алған. Соттан-сотқан жүгіруден шаршамайды. Міне 5 бала түгел, міне еңгезердей інісін сыртынан іс-әрекетке қабілетті деп шығарып алды. Мен де білмеймін, әкем де білмейді, шешем де білмейді. Білмеймін, сол аурухананың басшылары қайда қарап отырғанын мен білмеймін. 2016 жылы ақпан айында біз бардық,
сіздер не жасадыңыздар, мына бес бала бар ғой дегенде, бірінші барған кезде біз бас дәрігер Оңалбековті таппадық орнынан, екінші барған кезімізде, бірінші барған кезімізде Грошева, не, орынбасары, бас дәрігердің орынбасары Грошева қабылдады, бірақ ол кісі бір жылға жетпей марқұм болып кетіпті. Нұрлыбек қой жаңа жігіт, иә? Нұрлыбекті іздедік Шымкенттен, өзін тыңдайық. Дәлелдесін. Дәлелдесін. Неге дәлелдемей келе жатыр осы уақытқа дейін? Неге олардың айтқан өтірігін бәрі дәлелденбейді? Өйткені олардың барлығы өтірік. Өтірік. Егер шындық болса, шындық болса, осы уақытқа дейін бір несі шығар еді. Және мінез құлық бұзылыстар біздің елдің заңнамасына сәйкес әлеуметтік қауіпті, әлеуметтік маңызды аурулардың қатарына жатады. Біле білсеңіздер. Так, енді міне ол қай жерге барса да, қанша сараптама өтсе де, өзінің арақ ішкенін, анаша шеккенін жасырмайды. Қыстың ортасы, қар боран болса да, келсем үйдің іші азынап тұр. Ана пеш сынған, жаңағы барса мен қайда ана бала? Десем, ойбай, ана келін екеуі, біз кеттік, бөлек тұрамыз деп, кетіп қалды деді. Вот. Сонда жағы Бекмұрат ағам айтты, Нұрлыбек келсем деді, ана болады, жалаңаш, есін білмейді, мас дейді, шеккен дейді. Так, мен жағы сіз айтқан, бес-алтау өздері сот, өздері прокурор, ойларына не келсе, соны айтады. Так, бұл сауат, сауатты демейміз, бұл мәдениетті адамның әңгімесі емес, көргенді адамның әңгімесі емес. Анамның, мен анамада мен көп қылықтарына түсінбей қалдым, мен оларды бауыр деп есептемеймін. Не керек енді сіздерге, не керек? Бізге керегі осы шешеме, жіпсіпеткен шешеме, осы бауырымның жанұясына тыныштық берсін. Екі жылдан бері сүйреген, сүйреп, әбден соттан сотқа сүйрелеген материалдық, моралдық шығындарды өтеп берсін. 2013-те мен Матиз машинасын алып бергем, қазіргі әйеліме, оқуына, қатынауына жақсы болсын деп кредитке алып бергем. Кімге? Сонда әйеліме. Иә. Қазір жаңада үйлендім. Қазіргі әйеліме. Оны да өз мен тартып алдым. Деп тұр ғой. Іс-әрекетке қабілетсіз деп шығарып, содан кейін тартып алды. Енді үйді алмақшы. Ана анасы қайда барады анасы? Сонда анасы ойлап тұрған жоқ ол? Ана, ода ана жоқ. Ана да жоқ, ата да жоқ. Не болған оған? Не болған сонша? Не болған? Шайтан билеген харам дүние. Өзінің бала шағасы бар ма? Бар, екі баласы бар. Үйінде емдейді ғой. Жасырын түрде үйінде емдейді. Дәрі дәрмек өзінің қолында, аппаратта емдейді үйінде. Негізі бір ар жағында бір нәрсе жатқан сияқты. Бұл бекерден бекер қарым қатынас бұзылмайды ғой. Мен сұрап отырғаным сол ғой. Мүмкін бір нәрсе бар шығар артында, ол неге өштеседі? Бұл не болды сонда? 2011 жылға дейін бұл араласқан емес, ешқайсымызбен. 2011 жылы әкем ауырды, содан бастап. Мен осы Айгүлге үйлендім, содан бастап келе бастады. Оған дейін есігімізді ашқан емес. Сұлайман мырза, осындай мүмкін ба? Сот психиатрлық экспертиза өткен ғой. Екі рет өттіңіз ба? Иә. Екі рет өттім. Екі рет өткенде сол сот психиатрлықтың заключениесімен сотқа барылады. Сот соған сүйеніп тұрып шешім шығарады. Экспертизада айтылады, сол адам сотқа қатыса ала ма, қатыса алмай ма деп. Ол іс-әрекетке қабілетсіз деген. Іс-әрекетке қабілетсіз дегеннен кейін ол сотқа шақырылмайды. Сот шешім шығарып жіберген. Іс-әрекетке қабілетсіз деген. Енді екінші рет өткен сот психиатрлық экспертизадан. Ол сараптамада іс-әрекетке қабілетті деп берген. Қазір іс-әрекетке қабілетті деген бар ма? Иә, бар. Қазір қабілетті, қабілетсіз алып тастады. Иә. Иә. Бірақ мүгедектік бар ма әлі? Мүгедектік тұр. Оны кім алып жатыр ақшасын? Оны жаңағы Нұрлыбек ағам, негізі мен Халық банктен алатынмын. Иә. БТА банкке ауыстырып жіберген. Өзі ала ма? Сол алып жатыр, иә. Өзі алып жатыр, иә. Заңгерден сұрайшы, оны алуға қақы бар ма? Азаматтық кодекс бойынша 26-шы бапта есі дұрыс емес адамды психикалық күйге шалдыққан, есі дұрыс емес деп табу үшін жаңа
дұрыс айтып кетті, ол сот тағайындайды, тек қана сот тағайындайды. Оған кімдер туыстары жазады? Жақын бауырлары, шешесі, жақын туыстары сотқа шағымданып, жаңағы соттық сараптаманың қорытындысы бойынша. Енді келесі, мына қамқоршы тағайындау. Қамқоршы тағайындаған кезде, мысалға, есі дұрыс емес деп тапқаннан кейін адамды қамқоршы тағайындалады. Ал егер де мүгедек немесе арақ ішет, есірткі зат, психотроптық заттарды қолданады деп жартылай әрекет қабілеті шектеулі десе, онда да қамқоршы тағайындалады. Бұл қамқоршыда тағы да туысқандарының еркімен. Екінші мәселе бұл мына 327-ші бапта азаматтық іс жүргізу кодексінде жалпы соттық экспертизаның қорытындысы бойынша адамды есі дұрыс емес деп тапқаннан кейін ол қайтадан есі дұрыс деп табу үшін қайтадан сотқа шағымдалады, сот шешеді. Енді сіздің жаңа айтып отырсыз жаңа сөзіңізден, ағаңыздан қамқоршылықты алып тастады деді, дұрыс па? Ағаңыздан қамқоршылықты алып тастаса, енді сіз өзіңіздің ақшаңызды, пенсияңызды да өзіңіз алуыңыз керек. Ол бәрібір ғой, қай банкқа аударды. Банкқа аударса, сіз удостоверениеңізбен барып сол БТА банктан қайттан карточка шығарып алуыңызға болады. Бұл жерде проблема жоқ қой. Қайда алып кетемін деді сонда балаларды? Бірінші әйеліме алып беремін деп келді үйге. Бірінші әйелің алып беремін деді ма? Ол әйел қай деді? Заң орны солай шешті. Бір жақтамалы ғана қарады бізде. Ол кезде мен жаңағы іс-әрекетке қабілетсіздігім әлі жойылған жоқтығын, соны пайдаланып бірінші әйеліме алып бермекші болды бала шағамды. Ол әйел қай деді? Жылатып. Білмеймін, қайда жүреді, қайда тұрады. Біз сол бейнені түсіріп алыпсыздар ғой, соны көрейікші соны. Осындай адам маған қамқоршы бола ала ма? Айтыңыздаршы. Білмеймін ғой енді, туған ағаңыз ғой, мен қайдан білемін, оны көрмеген, білмеген. Прокурордан бірден сұрайықшы. Қылмыстық іс жоқ па бұл жерде? Жаңа ағасына қатысты? Жоқ, әлде бәрін жақсы жасаған ба? Енді ағасына қатысты қылмыстық іс біз бір отау айта алмаймыз қазіргі таңда. Иә. Бұл кісі енді медициналық жаңағы мекемеге жатқызған кезде ол құжаттарға жаңағы қорытындыларға дәрігерлер комиссиясын берген, соған баға беру керек. Ол дұрыс берілді ма диагноз, дұрыс емес берілді ма, бұл бір мәселе. Оны бөлек тексеру керек. Жаңағы әлеуметтік төлем ақысын алу туралы түсіндіріліп кетті, бұл жерде сұрақ жоқ деп ойлаймын. Бала шағасын тартып алып жатыр, жаңа басқа бірінші әйеліне беріп жатыр деп жатыр да. Бұл мәселе бойынша енді отбасылық мәселе сот ауқымында шешіледі. Сотқа тиісті шағым беру арқылы жаңағы шешілуге тиіс деп ойлаймын. Тартып алуы мүмкін ба балаларды? Балаларды ол енді мән жайға қарап шешіледі ғой. Сот шешеді, иә. Алдын ала айтудың қажеті жоқ. Мәжбүрлеп тартып ала алмайды. Мәжбүрлеп тартып ала алмайды. Мәжбүрлеп тартып ала алмайды. Балалар барғысы келмейді. Тек сот. Балалар қалай барады? Танымайды да ғой оны. Қазіргі әйелің қалай? Өте тамаша қарайды. Балалар өз балаларындай қарап жүр ма? Мама дейді. Жалпы мынау бір тіпті ұлтқа бір сүйекке түскен таңба. Дәл осы күйге жеткенімізге мен кейде қатты қынжылам. Біз бергі көрінісін ғана көріп жатырмыз. Мүмкін, бірақ оның астарында, ар жағында не жатыр деген кезде бұл жерде көп нәрсе жатыр, бауырым. Сен қазір кінәлайсың, бірақ ол жерде сенің де сол кезде бір осалдық танытып араққа жақындағаның, соның кесірінен ауруханаға бірнеше рет түскенің де жатыр. Түсінесің ба? Мен мойындамаймын емес, мойындаймын. Менде кінәм бар шығар. Біліп істеген, білмей істеген кінәміз болса, сенде де бар. Біздің айтатынымыз, басқа бауырың жоқ қой енді. Басқасы да жетеді. Осы бесеуімен. Қалғаны да жетеді. Бауыр деп айтпай-ақ қойдым.
жоқ. Әрине, әркімнің өз шындығы бар, ал ақиқат біреу. Бірақ сол ақиқатты табу айтуға ғана оңай. Аман сау болыңыздар.